Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Райгүлдің каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз мінекей осындай өрнек тоқып үйренетін боламыз. Мінекей қараңыздар. Шамалы жақындатып көрсетейін. Мінекей 10 бет осындай болса, теріс беті мінекей мынандай. Бұл өрнек өзі бар болғаны 4 қатардан тұрады және 2 көзден. Мінекей бар болғаны осы. Ал кеттік ендеше осы өрнекті үйреніп көрейік. Мен мына жерде 12 көз алдым және теріс жағынан барлық көздерді терісіне тоқып шықтым. Ал кеттік ендеше. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бірінші көзді іліп аламыз. Енді бір жіпті іліп аламыз. Екі оңды екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Тағы бір қайталап жіберейік. Бір жіпті іліп аламыз. Екі оңды екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей өрнегіміздің бірінші қатары аяқталды. Екінші қатарда дәл солай тоқитын боламыз. Бір жіпті іліп аламыз. Мына екі көзді біз екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Тағы бір қайталап жіберейік. Бір жіпті іліп аламыз. Мынау теріспен мынау іліп алған жібімізді екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Мінекей өрнегіміздің соңғы қатары. Енді өрнегіміздің үшінші қатары. Үшінші қатарда біз барлық көздерді оңынан тоқып шығамыз. Мінекей өрнегіміздің үшінші қатарда аяқталды. Енді төртінші қатары, соңғы қатары. Соңғы қатарда біз теріс жағында барлық көздерді терісіне тоқып шығамыз. Мінекей өрнегіміздің төртінші қатарда аяқталды. Жаңа айтқанымдай, бұл өрнек бар болғаны 4 қатардан тұрады. Мінекей. Тағы да бір қайталап жіберейін. Тек бірінші қатарын ғана бір жіпті іліп аламыз. Екі оңды екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Қысқартып жібереміз. Бір жіпті іліп аламыз. Екі оңды екеуін бірге оң қылып тоқимыз. Дәл осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз. Бұл өрнек өзі әр жіпте әр түрлі көрінеді. Сондықтан да көріңіздер. Мінекей өрнегіміздің бірінші қатары аяқталды. Мінекей. Әлі онша көрінбейді, бірақ бүйтіп дәл осылай бірнеше қатар тоққаннан кейін мынау өрнек деген әдемі болады. Көрдіңіздер ғой? Қазір теріс жағында дәл осылай тоқисыздар. Сосын оң бетінде оң қылып тоқисыздар, теріс бетінде теріс қылып тоқисыздар. Сол кезде 4 қатар болып өзі есептелінеді. Мінекей, қараңыздаршы, қандай керемет тамаша, иә? Мінекей. Негізі бұл өрнекпенен жазғы кофта тоқса да болады. Жіңішкелеу жіппенен, көрдіңіз ба? Қандай керемет тамаша. Мінекей, бүгінгі көрсетейін деген өрнегім осы болатын. Көріңіздер, тоқыңыздар, бұл істердің қолдарыңыздан келеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы.